Қаладағы жеке балабақшалар бүлдіршіндерді тасымалдайтын көліктерді талапқа сай жабдықтауға асығар емес. Бүгінде 121 бөбекжайдың 11-і ғана барлық қауіпсіздік құрылғыларымен қамтылған. Сары түске боялған, микроавтобус пен алынған. Осыған байланысты ішкі істер органдары бала тасымалына немқұрайлы қараған балабақшалардың әрекетіне алаңдаушылық білдіруде. Жыл басынан бері балабақша көліктермен үш жол көлік оқиғасы орын алып, соқтығы салдарынан бір тәрбиеші көз жұмса, 30-дан аса бала түрлі дене жарақатын алған. Мұндай жайсыз жағдайлардың алдын алу үшін қыркүйек айынан бастап, тасымалдау қызметін ұсынатын бөбекжайлардың автокөліктеріне техникалық талап күшейді. Бірақ оны орындауға балабақшалар асығар емес. Бүгінде жергілікті полиция инспекторларымен жүргізілген тексеру барысында 81 көліктің заң талаптарына сай еместігі анықталған. Балабақша иелерімен және бала тасымалдаумен айналысатын автокөліктердің иелерімен бірнеше мәрте кездесу өткізгенбіз. Осындай талаптарды айтып, осындай қандай болу керек жөнінде, бірақ дегенмен де одан ешқандай нәтиже шықпауда. 151 автокөлік бәрінде қамтамасыз етілген, бірақ оның ішінде жалғыз 11 ғана осы балабақшаның нелерінің егелері осындай жабықталған заңға сәйкес автокөліктермен қамтамасыз етіп, қазір 11 автокөлік қазір Қызылорда қаласында қызмет атқаруда. Қазіргі таңда талап үдесінен шыққан санаулы балабақшаның бірі қаладағы Ералаш бөбекжайы. Күніне 50-60 балаға тасымалдау қызметін ұсынатын тәлім ұясы сары түске боялған және қауіпсіздік құрылғылары орнатылған арнайы 3 микроавтобус алды. Жауапкершілікті сезінген кәсіпкер бүлдіршіндердің өмірі бәрінен қымбат екенін айтады. Үш балабақшамыз бар. Үш балабақшаның үш көліктерінде заңға сай, талаптарға сәйкестіп, жабдықтап, яғни сыртын сары түске, сары түсті мигалка қойып, және орындықтарға, әр орындыққа бір-бір кресло безопасности орнаттық. Таналар баласын тапсырғаннан кейін біз ол баланың өміріне жауапты болып келеміз. Енді баланың қауіпсіздігі үшін осындай машиналарды жабдықтап жасап отырмыз. Құқық қорғаушылар жеке балабақша жетекшілерімен кездесу барысында заң талаптарын түсіндіріп, ол орындалмаған жағдайда қатаң шаралар қолданылатынын тағы бір мәрте ескертті. Сондай-ақ жиынға қатысушыларға балалар тасымалдауға арналған арнайы көліктер таныстырылып, қауіпсіздік құрылғылары көрсетілді. Енді барлық жеке бөбекжайларға осы үдеден шығу міндеті тұр. Әділбек Жаханов, Алмат Меңдібаев, Қанат Махамбетов, Қазақстан, Қызылорда телеарнасы.